Шымкентте ауыр және аса ауыр қылмыс саны азайған. Бұл туралы қаланың бас полиция Қайрат Тәлбеков мәлімдеді. Дегенмен генералдың айтуынша әлі босаңсуға болмайды. Ал тәртіп сақшыларына қылмыстарды ашуға шаһарда саны артқан ақылды камералар көп көмек көрсетіпті. Шамамен бір апта бұрын қалаға министр Марат Ахметжанов келіп, жол қауіпсіздігі мәселесінің жағдайын бақылады. Сол кезде іске қосылған қорғау бағдарламасы арқылы 8 шақырым аумақтағы ереже бұзу жағдайын көре аламыз. Бұл полицейлердің ісін біршама жеңілдетті. Дегенмен қала аумағында алаяқтық фактісі әлі де дендеп тұр. Әсіресе әлеуметтік желідегі алаяқтарға алданып қалғандар саны артқан. Генерал Дәлбеков үшін қала тұрғындарын мұқият болуға және күмән туғызатын адамдар мен компанияларға сенбеуге шақырады. Егер күдікті көрінген бір дерек байқасаңыз, шұғыл түрде банкке немесе полицияға хабарласу қажет екенін айтты. 2021 жылы қала аумағында 3958 алаяқтық қылмыс тіркелді. Оның ішінде интернет алаяқтық қылмыс саны 1174. Жалпы 11207 азамат жәбірленуші ретінде танылып, келтірілген материалдық залал 5 миллиард 813 миллион 156 мың 38 теңгені құрады. Есеп беру жиынында сұрақ-жауапта болды. Тұрғындарды ең көп мазалаған сауалдар учаскелік полиция мен тергеушілердің жұмысына қатысты қойылды. Тұрғындардың бірі учаскелік полиция қызметкерлерінің жұмысы көңіл көншітерлік десе, енді бірі олардың жұмысында шапшаңдық жетіспейтінін айтады. Ал сауалдардың басым бөлігі тергеушілерге қойылды. Жиналғандардың пікірінше, көп жағдайда іс созбалаңға салынып кететін көрінеді. Тергеу бөлімінің жұмысы әлде ақсаңдау. Осы сан соққан адам барып, өзінің шағымын айтып, қылмыстық іс қозғалатын болса, ол ары қарай созбалақтай береді, немесе бұрмаланады. Жұмысын істей алмайды ма, біз шара көріп, оны басқа үш жолға ауыстыру мәселесі бойынша. Дұрыс айтасыз, біз оны қолға аламыз. Жиындастың ескертпелер қатары көп болған жоқ. Тұрғындардың басым бөлігі тәртіп сақшыларына алғысын білдірді. Дегенмен генерал әлі атқарылар жұмыстың көп екенін және полиция мәртебесін көтеру қажет екенін айтты. Ішкі істер саласында қазір президенттің тапсырмасына байланысты реформа жүріп жатыр. Оның ішінде сервистік полицияны құру. Ол полицияның қолжетімділігі, ашықтығы. Қазір бізде осы пилоттық проект Әл-Фараби ауданында өтіп жатыр. Ол жерде қала әкімі Мұрат Дүйсенбековтің қаулысына байланысты топ құрылған. Бұл әр саладан прокуратура, әкімшіліктің жұмыспен қамту орталығы жан жақты. Бұл пилоттық проекттің қазір жобасы бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. Оның бәрі халықтың қауіпсіздігіменен сол халықтың тыныштығы үшін жұмыс жасап жатырмыз. Айта кетейік, Қайрат Тәлбеков кез келген сауал мен ескертпелерді тыңдауға дайын екенін атап өтті. Бас полицейдің қабылдауына әрбір қала тұрғыны жазыла алады. Гүлдана Дәурен, Сәкен Сапарбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.